Малайзияның беделді басылымы Қазақстан туралы мақала жариялады. Онда президент Нұрсұлтан Назарбаевтың нұрлы жол жаңа экономикалық бағдарламасы 100 нақты қадам мен 5 институционалды реформасы жайында кеңірек сарапталған. Бұл мақаланы жазуға не түрткі болды? Мақала авторымен тілдесіп қайтқан тілшіміз Айнұр Бердібай тарқатады. 306 мың тиражбен шығатын Зайсан басылымы осы аптадағы санын Қазақстанға арнады. 8 беттен тұратын мақалада түрлі тақырыптар қамтылып, жан-жақты жазылған. Автор басылымның бірінші бетінде Қазақстанның ауқымды жоспарларына тоқталып өткен, содан кейін Экспо 2017 халықаралық көрмесімен Қазақстан 2050 стратегиясын сараптайды. Сондай-ақ автор еліміздің 30 дамыған мемлекеттің қатарына енуіне толықтай мүмкіндігі бар деп ой қортады. Мақаладан үзінді келтірсек, ЮНЕСКО-ның шешімі бойынша қазақ елі ересек адамдар арасындағы сауаттылық көрсеткіші жағынан көш бастап тұр. Оған қоса болашақта Қазақстан өзінің географиялық ыңғайлы орналасуына байланысты ұлы жібек жолы арқылы Қытай мен Еуропаға шығатын қақпа қызметін атқарады. Осылайша транзиттік әлеуетін пайдаланып, экономикасын жандандыра түсуге дайын, дейді Прашан Дут. So these five important building blocks. Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекетті өркендету жолындағы 5 институционалды реформасы елдің дамуына әсер ететіні сөзсіз, және әлемдік беделге ие болуға көмектеседі. Дамыған 30 елдің қатарына да кіру жоспары жүзеге асуда. Ал мақалаға келсек, ол малайзиялықтардың Қазақстан туралы құнды ақпарат алуына мүмкіндік жасайды. Ол қандай ел, инвестициялық климаты мен инфрақұрылымы қандай деңгейде деген сұрақтарға жауап алынады. Бұл екі елдің түрлі салада қоян-қолтық жұмыс жасауына ықпалын тигізеді. Сондай Қазақстан саяси тұрақтылығы мен бизнес жасауға ыңғайлы болғандықтан инвестициялық тартымдылығы жоғары елу мемлекеттің қатарынан орын алады, дейді автор. Оған қазынаға 170 миллиард ақш доллары көлеміндегі инвестицияның құйылуы дәлел. Орталық Азиядағы елдің соңғы 10 жылда жалпы ішкі өнімі 8 есеге көбейіп, 12 мың долларды құрағандығына да талдау жасап өткен. Ал Малайзия экономистері бұл көрсеткіш Қазақстанның экономикасы қауқарлы екендігінің айғағы дегенді алға тартады. Мен аталмыш мақаладан Қазақстан соңғы уақыттағы жалпы ішкі өнімі 4,3%-ға өскенінен хабардар болдым. Бұл мемлекеттің қарыштап дамып жатқандығын көрсетеді. Менің ойымша көшбасшыларыңыздың ұсынған 2050 стратегиясы ұтымды жоспар. Өйткені осындай қадам арқылы қазақ елі экономикалық өрлеумен қатар халықтың әл-ауқатын одан әрі жақсартуға мүмкіндік алады. Зайсан басылымы жергілікті және халықаралық тақырыптағы жаңалықтарды жазатын беделді газет. Ағылшын тілінде жарық көретін басылым 1993 жылдың 1 маусымынан бастап шығады. Айнұр Бердібай, Мұхаммед Рузайми, 24 кезет, Малайзия.